Қаражан Кәусар, Абай Құнанбаевтың Крыловтан аударған құмырсқа мен шегіртке мысалын оқып беремін. Шырыл дауық шегіртке ұршып жүріп ән салған, көгалды қуып гүл айттап, қызықпен жүріп жаздалған. Жазғы күнгі жапырақтың бірінде тамақ, бірінде үй. Жапырақ кетті, жаз кетті, күз болған соң кетті күй. Жылы жау жоқ, тамақ жоқ, өкінгеннен не пайда? Суыққа тоңған, қарын ашқан, ойын қайда, ән қайда? Оны менен тұрмады, қар көрінді, қыс болды. Соғшыл сорлы бүкшиді, тымақ қиын іс болды. Секіру қайда сүрініп, қабағын қайғы жабады. Саламда жатып дән жиған, құмырсқаны іздеп табады. Селкілдеп келіп жығылды, аяғына басыра. Қарағым, жылы, тамақ бер, жаз шыққанша асыра. Мұның жанын сөз емес, жаз өтерін білмеппен, жанын үшін еш шаруа, ала жазай қылмаппен. Мен өзінде шаруашыл, жұмсақ үйлі үйлі ме? Көгалды қуып ән салып, өленнен қолым тиді ме? Қайтсын, қолы тимепті, өленші әнші есілер, ала жазды ән салсан, секілдей де билей бер.